Күніне мыңдаған туристы қабылдайтын Баянауыл көлдеріне экологиялық қауіп төнді. Әсіресе Жасыбай және Сабындыкөл көлдеріндегі жағдай қиын. Су қоймалары тартылып жатыр. Өйткені қалың тұмбадан бірқатар суасты бұлақтарының көзі бітеліп қалған. Аймаққа келетін демалушылар саны артып, күлгі-қоқыс көбейген. Одан бөлек суға қатысты тағы бір қиындық бар. Туристердің көпшілігі көлге дәрет сындырады екен. Содан көл суы мөлдір болғанымен құрамы қатты өзгеріске ұшыраған. Экологтар осыған алаңдаулы. Судың қышқылдығы артып жатыр. Оған бір ғана себеп бар. Көл жағалауында тіпті су қоймасы аймағында дәретхана жоқ. Осыдан табиғаттың керемет қазынасы. Көлді адамдар бұлғауда. Туристерде қарапайым қызмет түрлерінің дұрыс жолға қойылмағанына наразы. Дәретхана жайы қалай болары әзірге белгісіз. Сал көл түбінде жатқан тұмбаны тазалау мемлекеттік қолдау арқылы қолға алына бастапты.